Ай, ебать, видео монтаждап болды ма? Ай, видео монтаждап болды ма? Ей, житель, неғып тұрсың? Ей, бар, шық, бар менімен. Мен далаға шығып, грядка жинап тастайыншы. Бүгін істейтін іс жоқ, істейтін іс қалмады. Грядканы тез тез барып жинап тастайын, әйтпесе мэр ақшамды бермей қояды. Тез тез барып андай грядканы жинап тастайын, төрт қатар. Ей, жительдер, грядка. Ей, үш алмаз бергеніңізші, рахмет. Ей, житель, үш алмазыңды қайтарып берейін ба? Мә, ала бер, житель, өзің үш алмаз маған ал бердің ба? Рахмет онда. Неғып жительдер алмаз қашаннан бері ұстайтын болған? Ей, мә, житель, тұршы, тез. Мә, ей, житель, неғып тұрсыңдар барлықтарың жиналып? Мә, мен тез тез жинап тастайын, көп уақыт алмай. Эка, қайсысын алсаңдар, менің ақша немнен, морковымнан өздерің жинайсыңдар мынаны. Мен тез тез осыларды егіп тастайын. Мә, тез тез істеп тастайын. Ей, житель, ары тұршы сәл. Ей, 9 болды ма, не? 21 шықты. Мә, жительдер, аналарын өздерің жинай саласыңдар ғой, ә? Или өзім жинауым керек па оны да? Жинап бере салмайсыңдар ма? Ей, мақұл, жинамасаң, жинама, құр бар, өзім ақ жинаймын. Опа, мә, бір шіріген шықты ше. Неғып бір помидор шіріп қапты? Ей, а, мынау үш алмаз анау бағанағы мэр екен ғой берген, андай грядкамды жинап жүргеннің ақшасына. Ей, мэр екенін танымай қалыппын. Мынаны түріне қарасам, танымай қалыппын мэр екенін. Мә, ебать, суға түсіп кеттім. Мә, мына болмады енді, суға түсіп. Ей, болды. Ей, житель, житель, ала берші, мақұл. Өзі грядканы жинадың ба, ей, житель? Иә, иә, сендер алып жинап тастағам. Ей, мә, мен кеш тұрдым да. Ей, үйге барып қайтайын онда. Житель, мен үйге барып қайтайын тез тез. Мына шірігенді де қоя берейін, ақшамды да қойып қоя салайын. Короче, не істесем болады? Бүгін іс жоқ қой. Големдер, тыныш, тыныш қойыңдар, Нұрасыл естіп қалмасын. Ей, тоқтаңдар, достар, ей, тоқта. Не, мен бір дауыс естіген сияқтымын ше. Еба, қай жақтан шығып жатыр? Мен негізі видео бастап жіберейінші. Хей, йоу, барлықтарыңызға сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Нұрасыл KZ. Қалайсыздар? Сіздер видео басталмай жатып арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Достар, көрдіңіздер ма, менің үйімнің астынан бір біртүрлі дауыстар шығып жатыр. Соны көрейінші. Ал біз видеоға кеттік. Достар, көрдіңіз ме, менің үйімнің астынан бір жағымсыз дауыстар шығып жатыр. Ей, құбырым бұзылмады ма екен? Мэрге барып қайтайыншы. Ей, мэр қайға кетті? Ей, житель, мэрді көрмедің ба? Қай жақта? Ана жақта екен ғой. Житель естімейді мені. Е, мэр, короче, мэр, ау, мэр, қарасай. Ей, короче, менің үйімнің астындағы құбыр бұзылған сияқты, жөндейтіндерді жібересің ба? Е, Нұрасыл, точно ма? Ешкімнің құбыры бұзылмайтын сияқты еді ғой. Е, негізі құбыр деген емес ау, бірдеңе сияқты. Мен жөндеушілер, құбырыңды көрсетесің, бұзылған болса ше, жіберем жөндеушілерді. Е, все, мақұл, мэр. Ана бағана сен бе маған ақша тастап кеткен, 300 изумруд, андай грядка жинағанның ақшасына? Иә, мен ғой сол. Сол бұзылған болса, айт, жөндеушілерді жіберем. Е, мақұл, все, мэр, кеттім мен онда. Не істе, біраз көрейін үйімнің астын енді. Мә, менде. Е, достар, короче, қайтадан айта кететінім: арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Енді біз 100 100 подписчикке жеттік, достар, құттықтап қойсаңыздар болады. Ал енді алдыдағы мақсатымыз 200 подписчик. Оны мен кеттім тез, достар, астында не бар екенін көрейін үйімнің. Ал, достар, видео, әй, мен жерді қазып жатқанда басыма бірдеңке құлап кетпесін деп мынандай шлем киіп ала салайын. Астында бір құбыжық бар болып қалмас үшін меч таба ала салайын. Короче, достар, мен астын анау мына жақтардан шығып жатыр ма, білмеймін, көріп қайтайыншы мен тез тез қай жақтан шығып жатқанын. Короче, көрейін мен, достар, ол жақтардан шығып жатқан шығар. Басыма шлемді киіп алайын, достар. Короче, ол жақтың астын қазып көрейін енді. Хоп, қаздым. Менің ойымша, дауысы алыстан естіліп жатыр. Ай, менде, ой, ебать, бұ ештеңе жоқ сияқты, шығып кете салайын. Ей, не, менікі баг болып жатқан сияқты Майнкрафт. Мына жақтарды қазып көрейік енді, бірдеңке бар шығар астында, достар. Короче, бұнша дауысы негізі бұнша метрден естілмеді ау, иә. Бір астында екі блоктан ба естілді дауыс қатты. Нұрасыл көріп қоймасын деген ба, бір дауыс естілді гүрілдеген ба, или білмеймін, мен дұрыстап естіпедім мына, или көрмей ақ қойсам екен, достар. Е, бірақ қалайда астындағы гүрілдеген дауысты кетуім керек бүгін, әйтпесе түнде ұйықтай алмай қаламын ау. Тез тез қазайын, тез тез қазып қазып мына астынан тауып алуым керек не екенін. Құбырым походу бұл жақтарда ау. Жоқ, бұл жақтарда құбырым жоқ сияқты еді. Мә, бұл жақтарда құбырым жоқ походу. Е, менің Майнкрафтым баг болып, баг болып жатыр ма, немене? Төбеге қарай шығайыншы мен. Короче, хоп, мынаны қоямын. Мен үйімнің іш жағынан қазып көрейін бе екен, достар? Е, сөйтейін, мынау болмайды әйтпесе, походу. Короче, ол жақтардан қазып көрсем бе екен? Үйім тар ғой, и так қазып көре берейін. Еба, бірдеңке бар сияқты. Ей, жоқ қой ештеңке, достар. Короче, мен жауып тастай салайын бұл жақтарды. Мә, жабылмай жатыр, прикинь. Ойбай, жер болып кетті мынау. Ей, мынау қуып жатыр Майнкрафт, короче, қуып жатыр, достар. Еба, мынау не? Ей, ей, кімсіңдер, ей? Е, мә, големдер, сендерге сөйлемеңдер деп айттым ғой, Нұрасыл тауып қояды деп. Көрдіңдер ме, әне, Нұрасыл тауып қойды. Ей, ей, не дейсіңдер, големдер? Сендер големсіңдер ма, не? Ей, големдер, ей, не болды, неғып жүрсіңдер? Е, Нұрасыл, короче, кешіреміз, үй таппаған соң сенің үйіңе түней салғанбыз ғой. Ей, не істеп жүрсіңдер менің үйімде? Маған сол қызық болып жатыр, големдер. Ей, ебать, қаншама големсіңдер, ей! Майнкрафтта бұндай голем жоқ еді ғой, големдер. Мә, маған жаман қарайсыңдар ғой, мә. Ебать, іштеріңде бәрің басында бедрок голем жоқ сияқты ғой, иә, достар? Мен білмеймін, бір големдер тауып алдым. Сіздердің іштеріңде бедрок голем жоқ шығар, иә? Бедрок голем, еба, бедрок голем, ебать, сен шығарсың, иә, басшылары? Иә, әрине, мені көрмей тұрсың ба? Мені ешкім жеңе алмайды, бардымның өзі жеңе алмайды. Е, бот, кет бар. Е, смысле бот? Кімнің үйінің астында тұрып жатқанын біліп алыңдар, ей. Е, короче, еба, не істеп жатсыңдар менің үйімде, ей? Ебать, достар, мынау бұншама големді көрмеген шығарсыз. Енді сендер бұнша емес едіңдер ғой, големдер. Басқа да големдер бар еді ғой. Ей, иә, негізі бар еді, олардың бәрі қалаға кетіп қалған. Еба, қалаға кетіп қалған десе, смысл? Ой, негізі големдер қалада жүрген біртүрлі екен. Іштеріңде кәдімгі голем де жоқ па? Ол голем жоқ па, не? Е, ол големді қоспаймыз, ол бот қой. Смысле бот? Негізі ол мықтырақ, ауылды қорғайды. Ей, ей, кешір, голем, ей, ей, кешір, ұрып жібердім. Мә, жарыла салып алған голем. Енді тинти голем екенін ұмытпау керек оның енді. Мә, мынау големдерден абайлау керек, ұра салады. Е, короче, достар, мен бүгін, ебать, үйімнің астында бірақ не істеп жүрсіңдер, әлі қызық болып жатыр маған. Мен мына жақтан шығып кетейін енді. Мына големдер, енді сендер менің үйімнің астынан шығыңдар. Короче, босатыңдар менің үйімнің астын, түсіндіңдер ме? Бір күн, 2 күн уақыт беремін, тез тез босатыңдар. Мына үйімнің қай жағынан шығып кеткен ей мыналар? Қай жағынан үй жазып тастаған? Ебать, достар, мен құпия големдердің орнын тауып сияқтымын. Ей, житель, неге қорқып тұрсың, ей? Ей, Нұрасыл, кешір, сен компьютерімді сындырып қойдым. Ей, сындыр, ей, сынбаған ол. Е, бірақ Нұрасыл, мына астында не істеп жүрсің? Астында қаншама голем бар ғой, мен қорқып жатырмын. Ей, қорықпай ақ қой, ол големдер менің үйіме кіріп алыпты. Короче, енді шығуын бұйырамын бұларға. Ебать, короче, мен видеоны аяқтап тастайын. Ей, житель, менің подписчиктеріме амандасып қой. Ей, хей, йоу, сендермен бірге мен, житель Нұрасыл. Подписчиктері, сәлем! Иә, болды, житель есітті. Короче, осы големдер құпия големдер екен ғой. Короче, қазір мен видеоны аяқтап тастайын, достар. Анау големдерді бірдеңке қылармын. Сіздермен болған мен, Нұрасыл KZ. Видео ұнаған болса, арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарияға өз ойларыңызды жазуды ұмытпаңыздар. Мен үйімнің астынан бүгінгі видеода големдер тауып алған болатынмын. Ал келесі видеода жолыққанша, қош сау болыңыздар.